мына қазіргі Талдықорған облысы, қазір Жетісу облысы болды ғой. Сол жерде Лепсі өзенінің жағасында Қарабөгет деген жер бар. Қазір Сарқан ауданына жатады. Ол жер әлі бар. Сол Қарабөгетте Қалдыбай қажы. Сол жерде ол кісі қажыға екі рет барған кісі. Сол 1890 жылдары сол жерге көшіп барған оңтүстіктен, Қызылорда облысынан. Сонда жаңағы имам жетіспейді, бала оқытатын адам жоқ. Содан бір бай адам сол жаққа шақырыпты, мынау біздің елден бір оқыған азамат бар екен, мына сол жақта, Қызылорда жақта жүр екен. Соны шақырайық деп Қалдыбай қажыны, менің бабамды, сол жерге шақырады. Ол кісі Бұхарадан, Самарқандтан бітірген кісі. Содан сол жерге келіп, жаңағы мен үй берейін, мешітті салып берейін, медресе салып берейін, балаларды оқытатын адам жоқ деп, соны сол кісіні шақырып алады. Сол кісі жаңағы туған туысқандарынан барайық десе ешкім бармай, жаңғыз өзі келеді сол жерге. Сол жерде келіп, жаңағы мешіт ашып береді жаңағы бай кісі сол жердегі. Содан сол медресе ашады, сол жердің балаларын оқытады, сол жерде үйленеді, сол жерде менің әкелерім туады. Төрт ұлы болады, сол төрт ұлының бәрін өз оқытады медреседе. Сол төрт ұлының ішінде Абдулла, Ахмет Сафа, Файзолла, жаңағы және Абдулла деген төрт баласы болады. Сол балаларын бәрін өзі оқытады, сонда сол басқа балалармен бірге. Менің әкем сол алғыр бопты, Ахмет Сафа. Сол жерде алғыр болғаннан кейін баласын, мен осы баламнан шығады дейді де, баласын 13 жасында сол жерден Ташкентке бір ай жүрдік дейді ғой. Әкесі сол бір ай жүріп, Ташкенттегі Абылқасым медресесіне беріледі. Ол Абылқасым медресесі Ташкентте әлі күнге дейін бар. Өте атақты медресе. Соған апарып береді. Ол кездегі оқу системасы, жүйесі дейміз ғой, басқа да екен ғой. Яғни бала егер алғыр болатын болса, мысалы мына бізде мысалы бір класта бір жыл оқиды ғой, міндетті түрде. Жақсы оқысын, мейлі жаңа. Оларды көше береді екен. Мысалы, үш айда бітірсе программасын, келесі класқа көшіп кетеді. Сөйтіп, бүгісі 21 жылдың оқуын сол медреседе 7 жылда бітіреді. Өте үздік болған. 12 тіл біліп шығады сол 7 жылда. Сонда екі бала жарысып өсіпті. Біреу Мубашшир хан деген шеріктестейді. Ол кісілер бірге оқығанда шеріктестейді екен. Екеуі жарысып оқытты. Ол өзі жартылай қазақ, жартылай өзбек жігіті. Содан сол екеуі жарысып оқиды, менің әкем ылғи алда болып отырыпты. Содан сол жаңағы бітіріп қайтады, елге қайтады, бір түйе үйге қайтпай оқыған ғой. Қайтпай оқыған. Содан сол 7 жыл бітіргеннен кейін бір түйе кітап алып қайттым дейді. Әкесі тірі, әкесі өз оқытқан әкесі ғой енді. Мен кетерде мен оқи алмайтын кітаптарым, келсем дейді, түк көтермейтін кітаптар екен дейді. Соны менің кітаптарымды әкем оқи алмайды дейді. Әкесі қатты риза болды Қалдыбай қажы. Ылғи айтып отыратын. Бір мешіттің түбінде кетсем, бір түбі мешіттің қасында. Сол арманы орындалды 54-ші жылы. Сол осы Тынбай мешітіне имамы болып, осы жерге көшіп келдік. Мен содан бері бүгісі сол 20 жыл осы жерде қызмет етті. Атеизм кез, екі ақ мешіт бар Семейде. Семейде мына, үлкен Семейде мына оң жақ Ертістің жағасында ағаш мешіт. Ар жақта Тынбай мешіт. Ағаш мешітті хаким хазірет басқарды. Ол мешітті менің әкем басқарды. Уағыздың кереметтігі сонша болған атеизм кезінде өздеріңіз біліп тұрсыздар. Ол кезде ассалому алейкум деген кісілерге сәлем бере алмай қалады. Шошып кетеді.
дереу соған неге тартады, сен діншіл боп кеттің бе деген заман ғой. Бұл кісі жоқ, өмірі діннен бір адам аттамаған кішкентай, сол 5 жасынан оқығаннан өмірі діннен ауытмаған кісі бұл кісі. Міне, сондай дінін соншыма қатты ұстаған, білімі соншыма, енді паметі еске сақтау қабілет дейміз ғой, өте мақты. Мына Құран деген байқаймын, Құранды жақсы білген кісілердің, мына Құранның бір қасиеті, мына есте сақтау қабілетті керемет дамытатын болу керек. Сонда әйтпесе, 12 тілді адам ұмытып қалады ғой, өз тілінде сөйлемесе де ұмытып қалады біраздан кейін. Сонда біреуін ұмытпаған ғой өзі, іштеңені. Мен бір тілді де ұмытпаған. Әкем бізді ешқандай зорламады. Заманды көрдіңіз бе? Сондай кез ғой. Сонда әкем анық білді, біздің дінге қайтып келетінімізді білді. Үйде тәртіпті бізден құлағымыз әбден сіңіп, қонақ шақырады. Ол кісі мына ораза кезінде жаңа жатақтарда айттым ғой, жеке-жеке шақырады үйге. Ауыз ашар береді. Міндетті түрде береді. Сонда маған айтады, қолында ол мен болдым. Сен бүгін қонақ шақырамыз, сен кісілерді күтесің дейді. Болды. Күтетін ол кезде ақсақалдар өздері күтеді. Ешқандай кейіп, ал мақсаты сәпсен басқа екен ғой. Кейін түсініп жүрмін. Содан мен айтқанын істеймін, жаңағы келген кісілердің жаңағы ең кемінде мұрты бар кісі. Бәрінде сақал бар ол кезде. Қазір ойлап қарасам, кейбір сол мұрты бар, сақал бар кісілер, 30-дағы кісілер, 35-дегі кісілер, мұртты кісі 25-дегі кісілер екен. Міне сол кездегі ана кісілердің несі сондай. Содан сол жаңағы оларға жаңа таяғын қоям, жаңағы киімдерін орнына қоям, айнала отырады. Дастарқан жерге жайылады, үстел емес. Соны жаңа ақсақалдар отырады, әңгімелері қандай ғажап. Атам жаңа уағызды айтады, дін жолы әңгімелер, жай әңгімелер, өмірдің әңгімелері, жалпы халықтың әңгімелері, мақал мәтел, қалжың кетеді. Сонда бұл ақсақалдардың қалжың, бір жаман сөздері жоқ, қалжыңның өзі бір керемет. Сол мен үшін университет болды. Сонда ана кісілердің тыңдағанда ана соның барлығын құйып аласың мен. Керемет дін, ол дінді айтылып жатыр, басқа да айтылып жатыр, әдет салттарды айтылып жатыр, басқа да айтылып жатыр. Содан кейін жаңағы біткен кезде мен тағы елегенді алып, мойыма орамал, жаңағы су қойып шығам. Бәрінің алдынан өтіп, өл, жерде отырған. Сонда ең ақырысында әзер ұстайым ғой, енді анау толып кетеді сол. Сонда әр қайсысы, жаңа кетерінде тағы киімдерін кигіземін, таяқтарын беремін, галоштерін беремін, тағы-тағы. Ол кезде мәсігі еді, галоштері бар, тап-таза кісілер. Сонда әр қайсысы бата береді. Ең болмаса рахмет дейді, ең болмаса жаңа жасын ұзақ болсын. Біреу молла бол дейді, біреу айтады, ғалым бол дейді, біреу бәлінші бол дейді. Сонда атамның істеп жүргені баталсын деп жүрекім. Өзінің батасы жеткілікті. Енді елден баталсын, ақсақалдардан баталсын. Сол батамен келе жатырмын мен мінекей. Әкем марқұм бізге айтты, оқыңдар, білім алыңдар, ылғи бесік оқыңдар, жақсы оқыңдар. Мағынасы ол кісінің бірақ нәрсе. Білімді адам ол дінге өзі келеді. Түсінесіздер ме? Ана білімді адам амалсыз келеді білім. Ол жоқтан бар, мына ғалымдар жаңалық ашады ғой. Ол жаңалық ғалымға ғана, ғылымға ғана жаңалық. Оны Алла жасап қойған, жоқ нәрсені іштен аша алмайды ғой. Түсінесіздер ме? Бардыған ашады. Сонда шын ғалым оны түсінеді. Бір жаратушы бар екен ғой, осыны жасап қойған. Түсінесіздер ме? Содан міне сол бізге ылғи айтатыны, ана ортаншы ағамға да бізге де жақсы оқыңдар, білім ала беріңдер. Егер сіз жаңағы білімді болатын болсаңыз, ғалым болатын болсаңыз, оның бос тұрған нәрсе емес екен, ол бар нәрсе екен, оны бір жаратушы бар екен, өзіңізден өзіңіз сезесіз. Мен соқтан дінге ол, мысалы бір адам жаңағы имамның уағызына байланысты келді, бірақ білімі жоқ, ол сенді. Бірақ ол ғалым емес, біліммен келген жоқ. Ал анау ғалым енді келсе сіздің артыңызға, ол біліммен келеді. Түсінесіз бе? Соқтан білімнің ғажаптығы осы.
Сондықтан әкеміз сонда атеизм ғой. Онсыз да өзін жақтырмай жүр. Ол кісіге күн арама жұмасына бір рет пе бір түнде келеді КГБ-нің кісісі. Терезеге атам күлетін, менің досым келді деп. Досым деп ұстады. Содан шығады, аналар кеп бірдеңе сұрақ кетеді екен. Ана бетіп жүрсіңдер ме, мынаны сөйтіп жүрсіңдер ме, бәлендетіленді. Тексіріп сол. Әкесінің ғанды қатты, әкесінің қасиетті атам, қасиетті атам дейтті отырады, жылайды, жылап отырады. Отпуск кезінде әбізетін атам басына кеттім дейт болды. Бір ғазиз деген ағамыз бар еді, немере ағамыз, Файзолланың атамыздың баласы. Соны ертіп барған ғой, сонда жер бұқ біткен ғой ана мола, әкесінің моласы. Қасында бір мен далып барған, сон көрсетті, сол жерде медресе болған екен, үйлері болған екен, қалды ойға жатамыз, сол жерде тұрады екен, мені қарап тұрады екен, биікте өзір. Соның ойында сол жерде жаңа көмілген. Қалмаған жер болып кеткен ғой бәрі, төмпешік, төмпе, кішкентай ғана төмпешік. Сон жаңаға қағазды алып барып, енді әкесін жатқан жерін біледі. Сон бір шөп, бір жаңаға бір кірпіш пе, тас па, бірдеңелер жатқан ғой енді. Сон ана ғазаға алып тастайын деп барса, бір шүпіректер бірдеңе жатқан ғой. Ай, кет былай дейді ғой. Сон не атам мен мынаны жинай? Кет былай. Мен атамның қарызын, әкемнің қарызын әлі өтегенім жоқ. Мен өзім жинаймын деп. Өзі жинап, сон өзі тастаған. Сон мен сонда әкесін соншама қатты қадірлеп кетті. Өмір атам, қасиетті атам. Мен апарып салғанда, 13 жасында апарып салғанда бір ай жүріп апарды дедім ғой. Сосын бір ай қайтқан шығар. Сонан бір айдан кейін дейді қайта келді ғой. Өзі кішкентай еді, не көрейінші деп қайта келді ғой деп әкесін еске алып жылайды көзіне. Ол кісі мінезі тез кісі. Керек болса ашуланып кетеді. Сосын қайтымы тез. От сондай кісі жұп-жуас болды да қалды ғой. Сонда ылғи сұрап айтатыны, я алла есімді алма, я алла есімді алма. Неде содан сонда қараңыз, Алла тағала несін тілегін қабыл қылды. Түскі намазды саусағымен оқыды. Өзім түсінде саусағымен оқыды. Сол түскі намаздан кейін жаңағы ана имамдар келді, қайтадан жүгіріп келді, ылғи қасында тұрды әлгі. Қасында тұрды. Атам есінде. Содан бір уақытта әлсірей бастады. Сол кезде жаңа мен укол салайын деп едім, ойбай болмайды деп. Соң мен ашуланып ана кісіге қарадым, сөйтсем әкем жаңағы көзі кетіп бара жатыр. Дереу түсіндім, сонда не айтып жатыр дейсіз ғой. Әшхаду ән ла илаха илляллах, әшхаду әнна мұхаммад расулулла деп жаңағы несін айтты, кәлимасын айтып жатыр. Сондағы барлық тілеп жатқаны соны өзі айту керек. Кетерінде. Соны өзі айтып кетті. Сол енді қайтыс болды солай, содан халық күңіреніп кетті. Сосын қояр күні халық күңіреніп жылап жүр, ақсақалдар жылап жүр. Біз жылап жүрміз, ақсақалдар жылап жүр. Сосын шалдарды жылап, ондай жылаған бірінші рет көрдім. Сақалдарынан жас ағып жүр. Сосын мен енді жаспын, енді ойлаймын, бұл кісілер неге жылайды? Біз енді әкемізден айырылып жатырмыз. Мына кісі неге шал адам? Сонда әлгі кісі мен келіп басымнан сипап, сендер жыламаңдар, сенің шешең бар, сенің бауырларың бар, ағаларың бар, сен жетім емессің, біз жетім қалдық деді. Мен бүтін оқып қалдым, кейін артынан түсіндім, біз жетім қалдық деді. Сонда енді бізге уағызды кім айтады, енді білімді бізге кім береді. Содан сонда мен ақсақалдардың жылағанын мен өз көзіммен көрдім. Міне ақсақалдарынан шашасағып, сонда біз жетім қалдық деп жылап жүр. Сонда ана кісіден айырылып қалдық, енді бізге кім айтады дегендей міне.